Ержүрек жауынгерлер жан жақтан атқылаған оқтар мен зеңбіректерге қарамастан ән айтуды тоқтатпаған. Оған дәлел осы күнге дейін жеткен соғыс әндері. Қазақ тілінде де олардың саны аз емес, солардың бір шамасын бүгін Көкшетаудағы Абылай хан алаңында халық орындап жатыр. Соғыс, жеңіс үшін шыбын жанын құрбан еткен миллиондаған солдат, отан үшін жан қиғандарды еске алып, тағзым ету бүгінгі ұрпақтың парызы. Көкшетаудағы Абылай хан алаңында соғыс жылдары шыққан әндер, ұлы жеңіс күніне арналған туындылар шырқалды. Қазақтың батыр қызы Әлия Молдағұловаға арналған Әлия, жеңіс күніне арналған День Победы, бейбіт күн тілегі, соғыс енді болмасын әндері алаңға жиналған халықпен бірге орындалды. Соғыс жылдарында шыққан «Катюша», «Смуглянка», «Кукушка» әндерде көпшілік қауымға ұсынылды. Жалпы алғанда бұл шараның мақсаты соғысқа қатысқан сарбаздарды еске алып қана қоймай, патриоттық рухты қалыптастыру. Бүгін сондай әдемі кеш, концерттік бағдарлама қойып жатырмыз. «Верните память», «Соғыс болмасын», «Кукушка» әндерін шырқадым. Бұл әндердің барлығы менің ойымша жастарымызға өз жерінің патриоты болуға үйретеді. Бабалар рухына тағзым жасау біздің міндетіміз. Солардың арқасында бейбіт заманда өмір сүріп жатырмыз. Әрқашан тыныштық болсын деп тілеймін. Мы очень рады участвовать в такой день. Осындай атаулы мерекеге қатысқанымызға қуаныштымыз. Барша ақмолалықтарды асыл мұра фольклорлық ансамблінің атынан құттықтағым келеді. Халқымызға бейбітшілік пен амандық тілейміз. Соғыс енді болмасын. Қазақстан халқының тілегі бір, ол бейбіт күн астында тату тәтті өмір сүру. Қала тұрғындары мен қонақтары жеңіс күнімен құттықтап тілек білдірді. Мереке құтты болсын, барша қазақстандықтарды жеңіс мерекесімен, бұл ұлы мереке. Елімізде тек қана бейбіт заман болсын, тек қана тыныштық болсын. Еліміз өркендей берсін, өсе берсін, жылда аман есен. Ендігәрі қазақ елін соғыс өрті шалмасын, аман есен жылда осылай еліміз, жұртымыз аман болып, жеңіс тойын ғана тойлап жүру беруге жазсын. И поздравляю всех акмолинцев с праздником Победы. Всем, кто выжил, пусть еще долго-долго живет и здравствует, и не болеет. А вот кого нет, мы о них будем, конечно, очень думать и сожалеть. В этот знаменательный день я хочу поздравить жителей нашей области с праздником 9 мая. День Великой Победы, который всегда будет у нас в сердцах, в памяти. Ведь каждого казахстанца, каждую семью казахстанца задело это великое горе, Великая Отечественная война, в которой погибло очень колоссальное количество людей. И наша задача сейчас бороться за мир, чтобы не было такого страшного горя, как случилось во время Великой Отечественной войны. Поздравляю всех с Днем Победы. Днем Победы, да. Чтобы не было войны, чтобы было все нормально в жизни. Нормально. Вот видите, сидим еще все. А приехали аж с микрорайона, с юбилейного. Соғыс жылдарында солдаттардың жігерін жанып, рухын көтерген әндердің басым бөлігі ержүректілік пен халықтың бірлігін сақтауға, жеңісті дәріптеуге арналған. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Айгүл Иманбаева өзінің АИ театрымен бірге өнер көрсетті. Кеш жарық, қадірлі Көкше елінің тұрғындары және қала қонақтары. Бүгінгі міні әдемі мерекелі-берекелі мынандай ауа райында, Көкшенің төрінде, Абылай хан алаңында
үлкен өнер көрсетіп жатырмыз. Біріншіден барлық қазақстандықтарды Көкшетау жұртын шын жүректен бүгінгі жеңіс күнімен құттықтағым келеді. Елімізде тыныштық болса екен, жұртымыз аман болса екен, тек тілегіміз бір, аспанымыз ашық болса екен деген. Баршаңызды құттықтаймын, мереке құтты болсын. Енді бүгінгі келгеніміздің бірден бір себебі Көкше елінің халқын, жұртын қуантып, өзіміздің әнімізді, жырымызды арнағымыз келді. Биыл ұлы жеңіске 77 жыл ешкімде ешқашанда ұмытылмақ емес. Соғыс жылдарындағы әндер мен күйлер бәрі дерлік жылдан жылға насихатталып, ұрпақ жадында сақталуда. Бабалардың ұлы жеңіске қол жеткізуі бүгінгі ұрпақтың баға жетпес қазынасы. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Бейбіт күннің тілегі осы. Жансұлу Жиенқұл, Жүрсін Өмірзақ, Әмір Қойшыбаев, Көкше телеарнасы.